Армысыздар қадырменді көрермен эфирде Тұран Түркістан телеарнасымен бірге ақпарат толқынында. Студияда мен Гансуза Баймұхамбетқызы. Сейсенбіге келіп түскен жаңалықтар легімен таныстырамын. Арнамыздан алыстамаңыздар. Жаңалықтарымызды бастаймыз. Оңыз Қазақстан облысының әкімдігі 6 шілде Астана күніне тарту 75 нысан аттық шараны қолға алды. Жергілікті тұрғындар үшін әлеуметтік маңызы бар ғимараттарды пайдалануға бермекші. Бұл жыл басынан бергі жоспарланған іс. Жалпы 75 нысан осы жылдан бастап ретімен іске қосылуда. Соның бірі жуырда ашылған Жүнек ауылдық округіндегі есігін айқара ашқан Шыпан мектебі. Ашылу салтанатына келген қаланың игі жақсылары өздерінің ақ тілектерін арнады. Келесі мейдензікте. Астана күні мерекесіне орай 75 нысан тарту көзделген. Солардың бір қатар ел үмітін ақтап, нысандар рет-ретмен ашылуына куә болудамыз. Жаңа нысан қатарына Жүнек ауылдық округінде Шыпан жалпы мектебі қосылды. Мектептің салтанатты ашылуына облыс әкімінің орынбасары Ерлан Айтаханов пен қала әкімі Әлпек Өсербаев арнайы қатысты. Қала басшысы былтырғы жыл мен ағымдағы жылдағы мектеп және балабақшаның саны мен сапасын атап берді. Сонымен қатар құттықтауын жеткізіп, жаңадан есігін ашқан мектеп қабырғасынан алдағы уақытта тек мықтылар шықсын деген тілек білдірді. 6 жылдың көлемінде Түркістан қаласында 24 мектеп пайдалануға берілді. Мінекей осының бәрі заманауи талапқа сәйкес салынған мектептер. Ол мектептер мысалы апатты жағдайда орны жаңа мектептер, ол мектептерді жайтқан ұлғайту мәселесі, жаңадан мектептер, мінекей бәрі осында 24 мектеп пайдалануға берілді. 43 2009 жылы осы 13 балабақша болдымыз, қазір 43 балабақша жетті. Неге осының бәрі, оның ішінде жаңа жеке меншігі бар. Неге осындай үлкен пәрмен жұмыстарының арқасында, неге осындай міне жалпы білім саласында, білім ғылым саласында біз басқа елдермен иықтіресте алатындай жағдайға жеттік. Неге осының жалпы осындай базамызды нығайту арқасында неге оқыздарымыз үлкен жетістікке жетістіктің жағдайы бар. Былтыр 46 алтын медаль алған болсақ, алтын белгі алған болсақ, биыл міне 69 алтын белгі алдық. Былтыр 78 пайыз жаңа көрсеткен болсақ, бейлімінде 85% көрсетті ұлттық бірыңғай тестте. Мінекей осының бәрі осы біз жасалып жатқан мәселелерге жалпы осындай жағдайларға байланысты және біздің жаңа ұстаздарымыздың осындай сапалы білім, саналы тәрбие беру арқасында осындай үлкен жетістікке жетіп жатыр. Мінекей осындай бір жақсы қуанышты жағдайдың біреуі мінекей осы Жүнек ауылдық округінде орын алып отыр. Аталған мереке қарсаңында ашылған Шыпан жалпы мектебінің тұсаукесеріне ардагер ұстаздар мен қаланың игі жақсылары келді. Олар оқу ордасындағы біршама кабинеттерді аралап өз бағаларын берді. Еңбекке баулу сабағына арналған ағаш кесу кабинеті, спорттық конференц залы және асханасы жоғарғы деген бағада, заманауи талаптарға сай. Бүгін Шыпан жалпы орта мектебі 300 орындық жаңа мектеп үлгіде мектебіне қала бөлімі тамағынан, қала әкімшілік тамағынан өткен жылы бұған 482 миллион қаржы бөлініп, бүгінгі таңда бәрі игеріліп, қазір мына дәулет мемлекеттік стандартқа сәйкес бұл мектеп бітірілді. Біздің Шыпан жалпы орта мектебі туралы мәлімет айта кететін болсақ, Шыпан жалпы орта мектебіміз 1971 жылы 8 жылдық мектеп болып, онда 120 орындық арнайы мектеп салынды. Қазіргі таңда бізде 487 оқушымыз бар. Соған мына бұдан 3-4 жыл әуел осы мектеп мәселесін қала әкімі көтеріп, Шыпан жалпы орта мектепке үлкен 300 орындық мектеп құру керек деп қолға алып, соның арқасында міне қазіргі таңда 300 орындық мектеп салынып, міне 1 сентябрьда біздің міне 487 бала оқуымыз, Құдай қаласа, жаңа үлгіде мектепте оқиды. Білім сапасы кесе мұғалімдеріміздің бәрі жоғары санатты мектепте, бізде 10 жоғары санатта, 25 бірінші санатта, 16 екінші санатта, қалғаны бір 10 мұғаліміз бар, жас маман. Қазіргі таңда олар 5 жылға дейін мектепте білімін сынап, кейін ары жағы ол санат өтеді. Мына өткен жылы біздің жетістіктеріміз Шыпан жалпы орта мектебімізде қалалық олимпиадада Шыпан жалпы орта мектебіміз 2-ші орын алды, өзбек тілден информатикадан 2-ші орын алды. Жаңа нысанның бой көтергеніне үлес қосқан азаматтарға шексіз алғысын білдірген мектеп директоры оқу ордасы жайлы мәлімет берді. Биылғы жылы оқушыларының жетістіктерімен қатар оқу үздіктерін мақтанышпен айтып өтті. Ендеше жаңа оқу ордасының ұжымы тек жаңа белестерді бағындырсын демекпіз. Гансуза Баймұхамбетқызы, Нұрстан Ескендір, Тұран Түркістан. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Кел өңірге зиярат етуге келетін жандардың саны жыл сайын артуда. Соның ішінде қона жататын азаматтар соңғы уақытқа дейін осы маңдағы
кижеке үйлердің қызметіне жүгініп келген. Облыс әкімі Асқар Мырзахметовтың бастамасымен осы жағдайды ескеріп, туристерге арзан бағада Қожа Ахмет Ясауи маңындағы зияратшылар орталығы бой көтерген еді. Бүгінгі таңда орталыққа келетін жандардың саны молай өстінде. Осы орайда кеше орталықта жиын өтті. Зияратшылар орталығының басшысымен Алматы қаласының туристік агенттік басшыларымен кездесу өтті. Жиынның мақсаты жайында келесі бейнематериалда. Түркі халықтарына ортақ қасиетті мекен Түркістан қаласына еліміздің барлық аймақтары мен алыс жақын шетелден жыл сайын 800 мыңға тарта адам зиярат етуге келеді. Сол туристерге арналып жуырда арзан бағада сапалы қызмет көрсететін зияратшылар орталығы бой көтергені бәрімізге аян. Рухани астанамыз Түркістан қаласы туристік қалаға айналуға тиіс деген елбасымыздың тапсырмасы аясында біршама істер атқарылуда. Сол мақсатта орталық директоры Алматы қаласындағы бірқатар туристік агенттіктің басшыларын киелі өңірге шақырған болатын. Бүгін сол туристік агенттік басшылар қатысқан жиын өтті. Онда Бақытжан Жүнісов келісім шартқа отырып, бірлесіп жұмыс атқарсақ деген ұсынысын білдірді. Мына оңтүстік Қазақстан облысы өзі бірнеше бағытта жұмыс істейді ғой, туризм саласы бойынша. Сондықтан бұл бір саланың біреуі, мына зиратшыларды аралау, жаңағы біздің аталарымыздың кесенесін көру, соның өзі бір ғанибет. Әрине бұл әр адамның осы аралап, осыны көру деген мақсаты болу керек. Өйткені біздің ата-бабамыздың бұл тарихы, жатқан жерлерінің барлығы, әр қайсының жаңағы ғасырлар бойы бізге әкелген әр қайсының өзінің орны бар, жаңа аталарымыздың, апаларымыздың. Сондықтан мен ойлаймын, осы керемет жерлерді әр біздің әр адамымыз Қазақстанның азаматы араласа, нұр үстіне нұр болар еді деп ойлаймын. Оның үстіне мына сіздердің жұмыс жасап жатқан жұмыстарыңыз өте тиімді, өте керек нәрсе бізге деп ойлаймын. Жасап жатқанына біздің коллегалар дейді ғой, біздің әріптестеріміз жақсы, жоғарғы бағада мүмкіндігінше өздерінің жұмыстарын атқарып келе жатыр. Сондықтан көп-көп рахмет осы зиратшылар орталығына, көп-көп рахмет мына туризмді дамытып жатқан, ішкі туризм дамытып жатқан әріптестерге. Біз өзіміз де соған атсалысамыз. Жиын барысында қонақтар 3 күн сапарда болған қызықтармен бөлісті, өз ой-пікірлерімен қатар ұсыныстарын да жеткізді. Сондай-ақ кесенелерді аралау кезінде гидтің нақты атқаратын қызметі жайлы тілге тиек етілді. Алдағы уақытта орталық биік белестен көрінеді деген сенім білдірді. Жалпы жақсы баға береміз деп айтып өтті. История нужна для того, чтобы наши дети развивались, вот, учились на нашей истории, чтобы была преемственность поколений, чтобы наши дети знали свои корни, где мы, откуда. Вот, и я думаю, это благое дело в первую очередь. Потом, знаете, на самом деле сейчас очень много, это не то что увлечение, люди стали ближе к религии, ближе к вере, да, независимо от национальности, независимо от принадлежности религии, да, то есть люди стали более искренне воспринимать это, вообще понятие паломничества. Поэтому я думаю, что у вас... Вот в ближайшем будущем у вас действительно, наверное, будет очень большое количество вот туристов. Консузабай Мухамбетқызы, Әубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан. Келесі жаңалық кенті кенттен. Кентау қаласында жуырда индустрияланды орталығы ашылды. Нысан негізінен 2014 жылы бой көтерген еді. Ашылу салтанатына келген Оңтүстік Қазақстан облысы кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығының директоры Олжас Тоғаев республикада алғаш салынған ғимарат екендігін айтты. Сондай-ақ ғимараттың қызметкерлеріне сәттілік тіледі. Айта кеткен жөн, нысан Астана күніне тарту еді. Әріптесім Жанна Әлімбаеваның бейнесінде. Аталмыш подстанциядан шыққан электр қуатын аймақта ашылған кәсіпорындар төмен бағада тұтынатын болады. Бүгінде осында өндірілген 3 мегаватт жарықты Кентау трансформатор зауытына таратылуда. Кеншір қаласындағы 41-де 7 гектар жерді алып жатқан индустриалды аймақта қазіргі кезде трансформатор бөлшегін шығаратын кәсіпорын мен асфальт өнімін шығаратын зауыттың құрылыс монтаж жұмыстары жүргізілуде. Мынау енді оңтүстік Қазақстан облысында 5 жерден үлкен осындай индустриалдық аймақ ашылып жатыр. Осы подстанцияның бірінші этапы строительство сол биыл іске қосылды. Подстанция мына электромонтаж деген трес полностью монтаж жасады, оборудованиесін Кентау трансформатор заводы қойды.
Енді подстанция у нас заманына сай подстанция, бүкіл комплектациясы, бүкіл несі жаңа технологиямен жасалған. Аталмыш нысанның ашылуына келген қала әкімі Әбдібақыт Мақұлбаев лентасын қиып кәсіпкерлерге сәттілік тіледі. Айта кетуіміз керек, оңтүстік Қазақстанда индустриалды аймақтар құру жұмыстар қарқынды жүргізіліп келеді. Шараның жалғасы кәсіпкерлік мектебінің ашылуымен ұласты. Болашақ кәсіпкердің бір қағаз үшін алысқа сандалуының қажеті жоқ. Мұнда өз кәсібін ашам деген кез келген жанға керек кеңестер беріп, қажет құжаттарды даярлайды. Ашылайын деп отқан осы өте маңызды ғимаратпен құттықтаймын. Ғимарат болғанда бұл енді біздің қаламыз үшін, қаланың экономикасын дамыту үшін, қала халқын жұмыспен қамтамасыз етудегі алатын орны ерекше деп ойлаймын. Бұл енді мемлекетіміздің басқа облыстарында жоқ жоба. Бұл облыс әкімінің тікелей бастамасымен облыстың барлық аудан қалаларында жүзеге асқан жоба. 2014 жылы бой көтерген жаңа нысанның лентасын қала әкімі Әбдібақыт Мақұлбаев пен оңтүстік Қазақстан облысы кәсіпкерлік орталығының директоры Олжас Тоғаев қиып, қала тұрғындарын құттықтады. Сондай-ақ зиялы қауымдар мен қаланың белгілі кәсіпкерлері де қала тұрғындарын жаңа нысанның қуаныштарымен бөлісті. Ғимарат ішін аралап, жұмыс барысымен танысты. Бұл да бүкіл республика бойынша тұңғыш рет салынып отырған ғимараттар. Қазақстанда басқа облыстарда ешқандай бұндай жоқ. Бұны біз Астана күніне 75 нысанның қатарында тарту етіп отырмыз. Енді бұл жерде қандай қызмет көрсетеді дейтін болсақ, бұл жерде кәсіпкерлерге жүйелі түрде барлық қолдау көрсетіледі. Ашылу салтанатынан соң біршама тұрғындарға қала әкімі бастаған зиялы қауым кәсіпкер сертификатын табыстады. Елбасының бастамасымен қолға алынған мұндай игі іс тек оңтүстік өңірінде жүзеге асуда. Жанна Әлімбаева, Сардар Құрбанов, Тұран Түркістан. Соңғы ақпарат Кентау қаласында дуальды оқыту жүйесі нақтылап қолға алған. Осы мақсатта политехникалық колледжінде жиын өткізілді. Жиын барысында Кентау қаласының әкімі Әбдібақыт Мақұлбаев оқу ордасының түлектеріне игі тілектерін жеткізді. Сондай-ақ ең үздік деген бітірушілерге 1000 ақш доллар ақшалай сыйақы берілді. Әріптесім Жанна Әлімбаева толықтырады. Аталмыш оқу ордасының студенті Дария Кнеж үш тілді еркін сөйлейді. Озық технологиямен жабдықталған колледжде тек оқып қана қоймай, еңбек етіп қаржылай табуға болады дейді. Себеп мұнда дуалды оқыту жүйесі нақты қолға алынған. Бұл жүйе қазіргі таңда республика бойынша үлгі болуда. Мен есеп және аудит деген факультетті бітіріп жатырмын. Болашақта үлкен жетістікке жеткім келіп тұр. Финансовый директор болғым келатыр болашақта. Аталмыш жиынға қала әкімі Әбдібақыт Мақұлбаев пен трансформатор зауытының бас директоры Серғазы Күнтуваров, Алайгүм Груп компаниясының директоры Сайдулла Қожабаевтар мен колледж басшылығы қатысып, жастарға ақ жол тіледі. Сіздер дуальды тәсілмен білім алдыңыздар. Ол тәсіл деген сөз сіздер оқумен қатар үздіксіз өндіріспен айналыстыңыздар. Келешекте істейтін мамандықтарымызды осы бастан игердіңіз. Бұндай жүйе біздің Қазақстанда көп емес. Бұндай жүйе елбасының, біздің президентіміздің қойып отқан талабынан шығып отыр. Бұл енді сапалы білімі бар маман дайындау. Бұл қоғамның ең үлкен басты міндеттерінің бірі. Бітіруші 43 түлекке куәліктері табыс алып, алдағы өмірлеріне сәттілік жолданды. Кентау трансформатор зауытының атынан бітірушілерге 50,000 теңгедей қаржылай сыйақылар берілсе, ең үздік студентке 1000 ақш доллары ұстатты. Мұндай қуанышқа кенелген студенттер басшыларына айтар алғыстары шексіз. Бүгін мен осы Кентау политехника колледжін бітіріп түлегі болып тұрмын. Басшылық білімді бағалап, сияқы деп тұр ақшалай. Бұлға үлкен рахмет. Және де өзім оқыған осы Кентау политехникалық колледжімен де үлкен алғыс айтам. Солардың арқасында осындай дәрежеге жетіп тұрмын. Осылайша дуалды жүйемен оқытуды мақсат еткен оқу ордасының алғашқы түлектері оқуларын аяқтап үлкен өмірге қадам басты. Политехникалық колледждің ерекшелігі бітірген кез келген жас Кентау Орал зауыттарына немесе басқа да Қазақстан Республикасының кәсіпорындарына жұмысқа орналасады. Жанна Әлімбаева, Исламбек Жүнісов, Тұран Түркістан. Тұран Түркістан телеарнасымен бірге ақпарат толқыны да сейсенбіге келіп түскен жаңалықтар легі осындай болды. Алдағы сәрсенбі күні қауышқанша аман болыңыздар.